Сәрсенбі күні жаңбырмен қоса қар ұшқындауы мүмкін. Түнде минус 6 градусқа дейін аяз болады. Шахардағы барлық мекемелер тексеруден өтет. Мүмкіндігі шектелген азаматтар кез келген мекемелерге емін еркін кіріп шығуы тиіс. Нұр Отан партиясы облыстық филиалының ғимаратында бірыңға есеп беру күні өтті. Қаладағы барлық департамент басқарма басшылары мен кәсіпкерлерді жиналған жиында бизнес өкілдері тарапынан болатын заңсыздықтар сөз болды. Қайырлы кеш, бүгінгі күнді қорытындылаймыз. Эфирде тәуліктің кешкі жаңалықтары мен Дастанбек Мүрсәлім. Алдағы үш тәулікте өңірімізде жаңбыр жауып қар түсуі мүмкін. Бұл туралы Қазгидромет орталығы хабарлайды. Ертең жауын шашыншаз. Түнде минус 1, минус 6 градус аяз болады. Күндіз плюс 18 градусқа дейін жылуы мүмкін. Бірінші қазанға ауа райы болжама. Ал облыс бойынша жауын шашынсыз, кей жерлерінде тұман түседі. Оңтүстік шығыстан жел соғады, күші 7-12 метр секунд құрайды. Ауа температурасы түнде 1-6 градус суық, кей жерлерде 4 градус жылы болады. Күндіз 10-12, кей жерлерде 18 градус жылы болады. Ақтөбе қаласы бойынша көшпелі бұлтты, жауын шашынсыз, оңтүстік шығыстан жел соғады, күші 7-12 метр секунд құрайды. Ауа температурасы түнде 1-6 градус суық, күндіз 12-14 градус жылы болады. 2-3 қазанға ауа райы болжамы, күндіз 2 қазанда кей жерлерінде жаңбыр, түнде 3 қазанда күн жерлерінде жаңбыр, жауын шашын болады. Кей жерлерінде тұман деді. Оңтүстік шығыстан оңтүстіктен жел соғады, күші 9-14 метр секунд құрайды. Ауа температурасы түнде 1-6 градус суық, кей жерлерінде 3 градус жылы болады. Күндіз 12-17 кей жерлерінде 20 градус жылы болса, 3 қазанда 15-20 градус жылы, кей жерлерінде 23 градус жылы болады. Қалада пандусы жоқ мекемелер әлі де кездеседі. Сол себепті облыстық халықты әлеуметтік қорғау саласындағы бақылау департаментінің мамандары қараша айына дейін өңірдегі мекемелер мен ірі кәсіпкерлік орталықтарына тексеру жүргізеді. Себебі мемлекеттік мекемеге мүмкіндігі шектеулі азаматтардан еркін кіріп шыға алмаймыз деген шағымдар көп түскен. Шаһардағы барлық тіс емханалары, асханалар желісі, сұлулық салондарына дейін тексеріледі. Жоспар бойынша осы жарты жылдықта 16 объект бекітілген, соның бәрін қазір жұмыстары бітуде, бір екі объект қалды. Қазіргі таңда областной прокуратурасының ұсынысы бойынша 220 объект жоспардан тыс тексеру жұмыстары бағытталуда. Бүгін Нұр Отан партиясы облыстық филиалының ғимаратында бірыңға есеп беру күні өтті. Қаладағы барлық департамент басқарма басшылары мен кәсіпкерлерді жинаған жиында бизнес өкілдері тарапынан болатын заңсыздықтар сөз болды. Шарада мемлекеттік құзырлы орган қызметкерлері кей шағын кәсіп иелерімен бірыңғай мәмілеге келіп, жұмыс істеу қиынға соғатынын жеткізді. Өңірде жеке бизнесті дамытуға ешқандай тосқауыл жоқ. Жыл басынан бері облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментіне кәсіпкерлерден 40 арыз түскен. Басым бөлігі жер телімін алу, құжат рәсімдеуге қатысты. Бірыңғай есеп беру күні шарасына қатысқан барлық басқарма департамент өкілдері кәсіпкерлерге жан-жақты қолдау бар деп отыр. Облыс бойынша түрлі өнімдер шығаратын 300-ге жоқ шағын кәсіпкерлік жұмыс істейді. Тауар өндірушілердің дені азық-түлік өнімдерін шығарады. Құрылыс бұйымдарын шығаруда жолға қойылып келеді. Жергілікті тауар өндірушілерге бизнес жоспар даярлауда көмек көрсету жолдары да үйретілді. Бірнеше басқарманың мамандары кәсіпкерлерге мемлекеттік сатып алу заңына енгізілген өзгерістерді қатаң сақтауды да ескертті. Кәсіпорындарында өздерінің қоршаған ортасында санитариялық гигиеналық нормативтер мен кеден одағының техникалық регламенттерін және басқа да нормативтік құқықтық құжаттардың талаптарын орындай отырып, өнім өндіру, тұрғындарға қызмет көрсету және қызметкерлердің денсаулығына зиянды әсерін болдырмай жұмыс істеу принциптерін ұстану болу керек.
Облыстық қоғамдық денсаулық сақтау департаменті тарапынан 9 айда 200-ге жоқ шағын санға тексеру жүргізілген. 69 тұлғаға 2 миллион тенге айыппұл салынған. 3 әкімшілік іс қозғалған. Бүгінгі бірыңғай есеп беру күні шарасына кәсіпкерлерге қатысты шешілмей жүрген мәселелер қозғалды. Кәсіп иелері барлық басқармалардың өкілдерінен кеңес алып, өздерін мазалаған сұрақтарын да қойды. 10 кәсіпкер жазбаша өтініш қалдырды. Жұлдыз Мейірханова, Алексей Оразов, тәулік. Ұстазға мың тағзым. Бүгін ұстаздар мерекесі қарсаңында 50-ге жуық ардагер педагогқа құрмет көрсетілді. Қаладағы мейрамханалардың бірінде дастархан басына жиналған аяулы ұстаздар концерт көріп, бір-бірімен шүйіркелесті. Қала әкімінің орынбасары Айгүл Арынғазиева дипломдар мен бағалы сыйлықтар тапсырды. Марта Малайдар Майталман ұстаз 40 жылдық еңбек өтілі бар аяулы педагог әлі білім беру саласынан ұзай қоймаған. 2017 жылдан бері зейнеттегі мұғалім қазір анаға тағзым орталығында жасөспірім қыздарды тәрбиелейді. Еңбек жолын Шалқар қаласында математика пәнінен сабақ беріп бастаған Марта апай сол аудандағы орта мектепте директорлыққа дейін көтерілген. Кейіннен қаладағы нөмірі 32 мектеп гимназиясының директоры болып қызмет етті. Ардагер ұстаз өзінің еңбек жолын ерекше сағынышпен еске алды. Әрине, мектептің орны бөлек, мектепті сағынамыз, шәкірттерімізді сағынамыз, түлеп ұшқан шәкірттерімізді. Қазір сол енді қанша дегенмен ұзақ жылдар сол екі білім ордасында, және ол екі білім ордасында ерекше білім ордасы деп айта аламын. Қазақстан бойынша орны бөлек, Әбжәмілі Нұрпейісов, Серік Ақшолақов сияқты тұлғалар бітірді Шалқардың қазақ орта мектебінде. 32-ші мектеп гимназияда дүр сілкіндіріп осы дүние жүзіне танымал отырған шәкірттерімізді жеткілікті. Сондықтан да ол мектебіміз бен сол екі мектепте басшылық қызметті атқару мен үшін үлкен жауапкершілік болды. Үстел басында әдемі әңгіме құрған ұстаздарды қала басшысының орынбасары мен қалалық білім бөлімінің басшысы құттықтады. 50 ардагерге бағалы сыйлықтар гүл табысталды. Мерекелік шараның басты ұйымдастырушысы Халықаралық ғылымдар, экология, инженерия және педагогика академиясы ұлағатты ұстаздарға арнайы сый-сияпаттарын ұсынды. Зейнеткерлікке шығып әлі күнге дейін мектептерде жұмыс істеп жатқан ұстаздарымыз бар. Себебі олар бізге қазіргі таңда осы біздің мектептерге мына балаларға білім беруде қажеттілік болып тұр. Себебі біздің көптеген мектептерімізде әлі күнге дейін мына орыс кластарында бастауыш пәнінің мұғалімдері, математика пәнінің мұғалімдері, ағылшын тілі пәнінің мұғалімдері жетіспеуіне байланысты оларды әлі күнге дейін біздер шақырып осы жұмыста біздің балаларымызға білім беріп отыр. Қазір қала мектептерінде 13 мыңға жоқ ардагер ұстаз еңбек етіп жүр. Араларында зейнет жасына шықса да әлі күнге сабақ беріп жүргендері бар. Қалалық білім бөлімінің басшысы Саян Сүлейменовтың айтуынша, тәжірибесі жоғары ұстаздар қашанда сұранысты. Мұндай педагогтар жас ұстаздармен бірде қазіргі заманғы технологияларды меңгеріп алған. Техника саласында жастармен иық тіресіп жұмыс жасап жүр. Шара соңында мерекелері қарсаңында өздерін ұмытпай құрмет көрсеткен ізбасарларына ардагер ұстаздар алғыс білдірді. Жұлдыз Мейірханов, Алексей Оразов, тәулік. Президент Қасым Жомарт Тоқаев бүгін премьер-министр Асқар Мәмин мен сенат спикері Дариға Назарбаеваны қабылдады. Бұл туралы Ақорда хабарлайды. Үкімет басшысы әлеуметтік экономикалық дамудың өзекті мәселелері, шетелдік инвестицияларды тарту, мемлекеттік жекеменшік әріптестік жобаларын іске асыру, өңірлерді дамыту жөнінде қабылданып жатқан шаралар туралы баяндады. Мәмин сонымен қатар 2019 жылға арналған республикалық бюджетті нақтылау жобасы жайында да ақпарат берді. Қасым Жомарт Тоқаев қазан айының ортасында өтетін экономикалық даму мәселелеріне арналған үкіметтің кеңейтілген отырысына дайындық жұмыстарын бастауды тапсырды. Ел және шетелдегі өзге де ақпараттар легі келесі топтамада. Сауд Арабиясының тақ мұрагері Мұхаммед бен Салман мұнай бағасы шарықтауы мүмкін екенін ескертті. Ханзада әлем Иранға қарсы шаралар қолданбайтын болса, жағдай ушығып, мұнай жеткізу қиындап, қара алтын бағасы әлдеқайда көтерілетінін мәлімдеді. Бен Салман 14 қыркүйекте мұнай өңдеу зауыттарына жасалған шабуылды Иран ұйымдастырды деген ақштың нұсқасымен келісіп отыр. Сауд Арабиясы кикілжіңді саяси жолмен шешуді қолдайды. Шабуылдан кейін әлемдегі мұнай жеткізу көлемі 5% азайып кетті. Тақ мұрагері сонымен қатар ақш президенті Дональд Трамп Иран басшысы Хасан Руханимен кездесуі керек деп есептейді. 14 қыркүйекте Сауд Арабиясының мұнай нысандарына жасалған шабуылды йемендік хуситтердің Ансар Аллах қозғалысы мойын алған болатын.
Ливия жағалауында мигранттар қайыға аударылып қалды. Іздеу құтқару операциясы жалғасып жатыр. Қайықта 20 жолаушы болған. Ливия ұлттық келісім үкіметі ел аумағындағы заңсыз мигранттардың саны 700 мыңға жеткенін хабарлады. Ливия мен арада жасалған келісімге сәйкес Руандаға 66 мигрант жеткен. Бәрі де Еуропаға жеткісі келетіндер, алайда бәрі де ұсталған. Енді олар Африканың өзге елдеріне бөліп таратылмақ. Марокко жағалауында қайыға аударылып 7 адам қаза тапқан. Бұл ел жыл басынан бері Испанияға заңсыз өтпек болған 27 мың адам жолын бөгеген. Испан үкіметі заңсыз көші-қонмен күресу үшін Мароккоға 32 миллион евро бөлуге шешім шығарды. Ал Брюссель шекараны бекіту үшін 140 миллион евро аудармақ. Грекияның Лесбос аралындағы Мория босқындар лагері өртеніп кетті. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметі бойынша бір әйел мен бір бала қаза тапты. Наразылық білдіруші босқындар лагерге жақын жерде от жағып, өздерін құрлыққа көшіруді талап еткен. Түтіннің ортасында босқындар мен полиция қақтығысып, қосымша күш жеткізілген. Соңғы аптада Түркиядан Грекияға келетін заңсыз мигранттар нөпірі ұлғайған. Ал 3000 адамға арналған лагерде қазір 12000 адам тұрады. Сауд Арабиясының Джидда қаласында орталық теміржол вокзалы өртеніп, 5 адам зардап шекті. Тілсіз жау ғимараттың төбесінде тұтанған. Теміржол қозғалысы тоқтатылды. Жүрдек теміржол қасиетті Мекке мен Мәдина қалаларын Джидда айлағымен қосады. 450 шақырымға созылып жатқан шойын жол бір жыл бұрын ашылған. Гонконгта жексенбілік наразылық акциясы полиция мен қақтығыс қаласты. Шерушілер орталық көшені жауып, тәртіп сақшыларының ескертуіне бағынбаған. Полиция көзден жас ағызатын газ шашты. Акцияға 300 мың адам қатысқан. Студенттер Гонконгтағы сайлау жүйесін демократиялауды талап етті. Гонконгта жаздан бері митингтер толастамай тұр. Бәріне себеп болған күдікті тұлғаларды Қытайға экстрадициялау туралы заң жобасы. Айда жобаны парламенттің қарауына мүлдем алып тастағанына қарамастан, акциялар әлі жалғасып жатыр. SpaceX компаниясының жетекшісі Илон Маск Ай мен Марсқа экипаж алып ұшатын Starship ғарыш кемесін таныстырды. Кеме келесі айларда алғашқы сынақтан өткізіледі. Масктың сөзіне қарағанда ғарыш кемесі көп рет ұшуға арналған. Әуелі 20 шақырымға жоқ биікке көтеріледі. Ғарышта бір ай жүріп жерге оралады. Илон Масктың жоспары бойынша 2025 жылы ғарыш кемесі Марсқа ұшып тәжірибе жасайды. Ғарыш аппараты 100-ге жуық адам мен 150 тонна жүк көтере алады. Сондықтан Ай мен Марсты қала салуға да мүмкіндік бар. Мұндай ақпарат SpaceX компаниясының твиттерінде жарияланды. Бұған дейін миллиардер, өнер коллекционері Юсаку Маэдзава осы ғарыш кемесінің алғашқы жолаушысы болатыны, ғарыш туристі ретінде айды айналып шығатыны хабарланған. Байқоңыр ғарыш айлағынан Протон-М зымыранын ұшыру күні ретінде 9 қазан белгіленді. Бұған дейін үдемелі блок жүйесінің америкалық жолсеріктің жүйелерімен түйісу барысын тексеру кезінде анықталған кемшіліктерге байланысты кейінге шегерілген болатын. Әуелде ұшыру 30 қыркүйекке жоспарланған. 26 қыркүйекке ақаулар анықталып, алдын ала зымыран ұшырылатын күн ретінде 18 қазан белгіленді. Протон еуропалық және америкалық жерсеріктерді алып ұшады. Шымкентте 17 жастағы жасөспірім көлікпен 3 баланы қағып, оның біреуі қаза тапты. Қайғылы жағдай қаланың орталығындағы көшелердің бірінде болған. Жасөспірім қатты жылдамдықпен жолдың қарама-қарсы бетіне шығып кеткен. Сөйтіп ойнап жүрген 3 баланы қағып кетіп, артынша электр бағанына соғылған. Оқиға орнында 7 жасар бала көз жұмды. Қалған 2 бала Түркістан облыстық балалар ауруханасына жатқызылды. Павлодарда 15 жастағы оқушы қызына жыныстық зорлық көрсету әрекетін жасады деген күдікпен 35 жастағы ер адам ұсталды. Ол түн ішінде қаланың шетінде кәмелетке толмаған қызын зорламақ болған. Оқушы түрлі жарақат алып емханаға жүгінген. Бұл дерек бойынша сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Бірқатар сараптама тағайындалды. Күдікті уақытша ұстау қапасына қамалды. Ол 2008 жылы осыған ұқсас қылмыс үшін сотталған. 8 жыл бас бостандығынан айыру түрінде жазасын өтеп шыққан. Шымкентте бұрынғы мектеп директоры алаяқтықпен айналысқан. Бұл туралы жемқорлыққа қарсы қызмет хабарлайды. Директор әйел ер адамды математика пәнінің мұғалімі ретінде жұмысқа қабылдаймын деп алдап 500 мың теңге алған. Алайда ол ақша алған кезде мектеп директоры болып қызмет етпеген. Сол себепті жұмысқа орналасу мәселесіне өкілеті болмаған. Қазір тергеу жүріп жатыр. Арнамызда шағын жарнама, жаңалықтарымыздың келесі бөлімінен көретіндеріңіз. Емханаңызды таңдаңыз. Өңірде емханаға тіркелу науқаны жалғасып жатыр. Ақтөбеде Жастар Фест күзгі жүгіру фестивалі өтті. 1200 желаяқ 5 пен 10 шақырым қашықтыққа жүгірді. Мен Ирина Салтыкова, өзімнің таңдауынды жасадым. Сізде тысячу шапок көрмесіне келіңіз.
Қара күзен құлақшасы VIP 76110 теңгеден бастап. Келіңіз, Қазанның X-мен 6 аралығы, Локомотив кинотеатры, Уәлиханов көшесі 35. Сіздің басыңызға ұнайды. Приятный сюрприз от ресторана «Зимний сад». Теперь мы можем предложить не только традиционные блюда Востока, но и свежую выпечку собственного приготовления, нежнейшие пироги и булочки, ароматные плетенки и пирожки. А также приглашаем вас провести свадьбы, банкеты, садака и корпоративные вечера в атмосфере вечного лета с живой музыкой и блюдами на любой вкус. Ждем вас в ресторане «Зимний сад». Вход через кинотеатр «Локомотив» и «Ретро». Парк. Қандай жиһазды қалайсыз? Шайлы, сәнді, сенімді. Әрдайым өзекті классика премиум класс шайлылығымен. Диван Диванич салонында Белоруссия мен Ресейдің танымал брендтерінің дәстүрлі сапасы, қонақ бөлмесі, ас үй мен жатын бөлмелер үшін итальяндық стильдегі элиталық жиһаздар. Камшат массивінен жасалған, керемет жұмсақ жиһаз. Диван Диванич салоны. Кеңес Мокен даңғылы 13 Б. Эврика газеті баспа нұсқасында сәрсенбі күні шығады. Эврика газеті электронды нұсқада кез келген күні оқылады. 3w.rikatv.kz сайтында жаңа номер мен материалдардың мұрағаты, фотосуреттер мен бейнелер, сауалнамалар мен байқаулар және тағыда көптеген қызықты нәрселер бар. Оқыңыз, түсініктеме беріңіз, тақырып жіберіңіз. Эврика газеті енді Android және iOS мобильді қосымшасында. Радионы онлайн тыңда. Сүйікті радиостанцияңды тыңда. Өз телефоныңнан қалаған жерде. Ақтөбе радио онлайн тыңдаңыз. 3w.aktyvaradio.kz сайтында. Ақтөбе радио KZ сайтында. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Бүгін қаламыздағы Назарбаев зияткерлік мектебінде әділет қызметкерлері күні қарсаңында өткен жарысқа қатысқан оқушылар марапатталды. Оларға алғыс хаттар тапсырылды. Зияткер оқушылар Шапағат 2019 байқауында бақ сынаған. Әділет қызметкерлерінің күні қарсаңында ел бойынша Шапағат 2019 байқауы өтті. Әділет министрлігі ұйымдастырылған сайыста Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары да бақ сынады. Зияткер қыздар Ақтөбенің намысын қорғап шықты. Қазақстан Республикасы әділет қызметкерлерінің күніне орай бірнеше шаралар жоспарланған. Соны біреуі бүгін көріп атқан. Әділет министрлігі өткізілген Шапағат деген сайысымыз бар. Соның ішінде оқушыларымыз жеңімпаз болды. Ол төртеуі осы зияткерлік меншік Назарбаев атындағы мектептің оқушылары. Соларды бүгін марапаттауға жиналып отырмыз. Өткені болашағыңды ойласаң, бесің түзе деген. Осылай біздің қыздарымыз республика бойынша осындай деңгейге жеткен, ол да Ақтөбе облысының абыройы. Жарысқа әр облыстан бір топтан қатысқан. Ақтөбелік команданың сапында 4 оқушы. Өнертапқыштар өздері ойлап тапқан жобаларын қорғады. Бүгін республикалық байқаудың жеңімпаздарына алғыс хаттар табыс етілді. Конкурстар өтті, біз өзімізді таныстырдық, өзіміздің проектімізді қорғадық. Біз қазіргі заманға сай самолет, яғни Боингті ойлап таптық. Біз әртүрлі ішіндегі әртүрлі двигатель болсын, бәрін ойластырып, көп уақыт дайындыққа кетті деп ойлаймыз. Сол себептен бізге бұл конкурс, бұл сайыс өте ерекше болды. Біз 18 мамыр күні біз өзіміздің видеомызды тапсырған болатынбыз. Яғни сол соңғы күн болатын. Әр жыл қайталанады, әр жыл әр облыстан, әр қаладан бір топтан жинап, бәрін Астанада жазын уақытында жиналып, өздерін проекттерін қорғайды. Сол жылына тек қана бір рет болады. Қазақстандық патриотизм мен кәсіби мақтанышты және адами ынтымақтастықты тәрбиелеу мақсатында 30 қыркүйек ресми түрде әділет органдары қызметкерлерінің күні болып белгіленген. Аққалқа Болатбек, Сергей Калашников, Тәулік. Облыстық кеңес беру диагностикалық орталығының дәрігерлері ақтөбеліктерге өз қалауы бойынша емхана өзгертуге болатынын ескертеді. Келесі жылдан бастап міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры жұмысын бастайды. Осыған орай тұрғындар 15 қарашаға дейін өздері қаралғысы келетін емханаларын таңдап үлгеруі тиіс. 15 қыркүйектен бастап әр азамат өзінің қай емханаға тіркелгенін анықтауға болады, немесе тіркелуге болады. Ол жылына бір рет жасалып жататын науқан. Сол себептен әр азамат өзінің таңдауы бойынша кез келген емхананы таңдауға болады. Бірақ дегенмен
өз тұрып жатқан аймағы бойынша тіркелген емханаға тіркелген жөн. Яғни бұл медициналық қызметтің оперативтілігін, ауқымдылығын және қолжетімділігін анықтайды. Сол себептен қазіргі таңда өзінің қай емханаға тіркелгенін анықтап білуге болады. Емханаға онлайн тіркелуге де болады. Бұл үшін электронды сандық қолтаңба болуы керек. Дәрігерлер тұрғындарға үйлеріне жақын маңдағы емханаларды таңдауға кеңес береді. Емхана неғұрлым жақын болса, медициналық көмекті соғұрлым жедел алуға болады. Сонымен қатар қазір емханаларда қызылша мен қызамыққа қарсы екпе салу науқаны жүріп жатыр. 20 мен 29 жас аралығындағы тұрғындар ерікті түрде егіле алады. Емханаларда тұмауға қарсы да вакцина салдыруға болады. Қаламызда халықаралық қарттар күнін тойлау басталып кетті. Мерекеге орай бүгін дәстүрлі шахмат турнирі өтті. Оған қала мен аудандардан келген қариялар қатысты. Қарттар күні қарсаңында қаламыздың егде жастағы тұрғындары шахматтан жарысқа түсті. Турнир облыстық ардагерлер кеңесінің ұйымдастыруымен және қала әкімінің қолдауымен биыл 4-ші мәрте өткізіліп отыр. Бұлар аудандарда өздері жеңіп, аудандарда жарыстарда алға шыққан азаматтар, соларды осында жинап басын қосып жатырмыз бүгін. Енді түскі шойын бітіреміз, бірінші орын, екінші үші орын алғандарға сувенир береміз, алғыс хат береміз, грамоты береміз. Сол ардагерлердің белсендігін көтеру үшін, сол үшін жасалып жатқан шара. Не бойынша, енді әкімнің, облыстық әкімнің қолдауымен жүріп жатқан шара, аудандарда солай осындай турнирлер өтті. Бүгін сол осы қорытынды есебінде облыста өткізіп отырмыз осыны. Спорттық бәсекеге 35-ке жуық қария қатысты. Бабы келісіп, бағын сынауға келгендердің көпшілігі 60 пен 90 жас аралығында. Спорттың осы түрін сергеткен қариялар бір-біріне дес бермей ойынның көрігін қыздыр. Мереке қарсаңында ұйымдастырылған шарада аудандардан келген ақсақалдар да бақсынады. Соның бірі Қандағаш қаласынан жеткен Жетпісбай Ізбасаров, қария Қандағаш қалалық ардагерлер кеңесінің төрағасы, кәнігі шахматшы, тіпті Қандағашта шахмат сабағын өткізеді. Бірінші ойынды ұтқан да өзім ауылдасым, бірақ та ол енді сағат көп ойнамаған. Соның кесірінен ұтқан. Мен өзім шахматтан сабақ беремін Қандағаш қаласында, жастарға, мүгедектерге сол сабақ беремін. 4-ші жастан бастап шахмат ойнадым. Школдың чемпионында болдым, екінші орын алдым. Сол бала кезімнен өмір бақи жұмыста, НГДУ-да жұмыс істедім көп жылдар. Көп жылдар сол мұнайшылар арасында бірінші, екінші орын призер алып жүрдім. Қазір шахмат. Бүгінгі жарысқа қатысушы қариялардың басты мақсаты орын алу емес, өскелең ұрпаққа жастарға үлгі болу. Жылына бір мәрте болса да мерекелерінде бір-бірімен қауышып, әңгіме дүкен құру. Турнир жеңімпаздары түрлі сыйлықтармен марапатталды. Кәмшат Сағымбазарова, Алексей Оразов, Тәулік. Ақтөбеде Жастар Фест күзгі жүгіру фестивалі өтті. Еліміздің барлық қалаларынан спортшыларды жинаған жүгіру марафонына шамамен 1200 адам қатысты. Тіпті күзгі жүгіріске соны Оңтүстік Корея, Америка Құрама Штаттары, Украина мен көршілес Орынбор қаласынан спортшылар келіп 5-10 шақырым қашықтықты бағындырды. Еңбекті қорғау және қауіпсіздік техникасы бөлімінің кем дегенде 5 адам болып қатысамыз әрқашанда. Олар мен әріптестерім. Негізінен ең бірінші мені жүгіруге тартқан сол әріптестер болып табылады. Олар 2018 жылы қатысып келді, содан кейін мені қызықтырды да, мен де осы жылдан бастап қатыстым. Биыл 5-ші мәрте өткен күзгі жүгіріс марафонының жыл сайын ауқымы кеңейген. Жыл санап қатысушылар саны артқан. 15 жастан асқан кез келген азамат қатыса алады. Спорт фестиваліне келген қала әкімі Мавр Абдуллин болашақта жүгіру бағдарламасының қашықтығын ұлғайтып, шаһар тұрғындары арасында салауатты өмір салтын кеңінен насихаттауға шақырды. Красота женщины особенно заметна в шикарной шубе. Ярмарка роскошных шуб. Эталон меха. Скидка на все норковые шубы. 100 тысяч тенге. Весь сентябрь. Кинотеатр «Локомотив». Кредит и рассрочка без процентов. Айель затының сұлылығы, әсіресе сәнді үлбір тон кегенде байқала. Эталон меха саны жарасқан үлбір тонда жәрмеңгесі. Барлық құндыстындарға 100 мүн тенге жеңілді. 42 боя. Локомотив кинотеатры. Несие және пайысыз бөліп түлі. Қандай жиһазды қалайсыз? Шайлы, сәнді, сенімді. Әрдайым музетті классика премиум класс шайлылығымен. Диван Диванич салонында Белоруссия мен Ресейдің танымал брендтерінің дәстүрлі сапасы, қонақ бөлмесі, ас үй мен жатын бөлмелер үшін итальяндық стильдегі элиталық жиһаздар. Камшат массивінен жасалған керемет жұмсақ жиһаз. Диван Диванич салоны. Кеңес Мокин даңғылы 13 Б. Хабардар бол.
тонуста бол. 101.4 FM Ақтөбе радиосы. 101.4 FM Ақтөбе радиосы. Эврика газета баспа нұсқасында сәрсенбі күні шығады. Эврика газета электронды нұсқада кез келген күні оқылады. 3w.rikatv.kz сайтында жаңа номер мен материалдардың мұрағаты, фотосуреттер мен бейнелер, сауалнамалар мен байқаулар және тағыда көптеген қызықты нәрселер бар. Оқыңыз, түсініктеме беріңіз, тақырып жіберіңіз. Эврика газета енді Android және iOS мобильді қосымшасында.